Абай ауданында ауыз су мәселесі, электр жарығы мәселесі, жол мәселелері, кәріз мәселелері бүгінгі күнде газ мәселесі шешімін таппай отыр. Қала құрамына кірген 37 мың халқы бар Абай ауданындағы 10 елді мекенде инфрақұрылым мәселесі өзекті болып тұр. 6 елді мекен ұңғымадан су пайдаланса, 4 тұрғын алабының халқы тасымалданған суды тұтынуда. Сайрам ауданына өткен Жаңаталап ауылы болса, тіршілік нәрімен биылғы жылдың ортасында қамтылмақ. Бұл үшін 8-де 4 миллиард қаржы бөлінген. Осы су мәселесі, ауылға су кіру бітетін мерзімі бар ма? Мерзімінен кешігуі мүмкін ба? Өйткені 1500 баланы бұндай әжетханасыз мектепте ұстау мүмкін емес. Инфрақұрылым әлеуметтік мәселелер қалған үш ауданда да шаш етектен. Аудан әкімдерінің өткен жылы атқарған жұмыстары жайлы есебін тыңдаған қоғамдық кеңес мүшелері шенеуніктерді сұрақ астына алды. Сол стол біледі, провод өтеді, сол жерге істесе болмайды ма дейді жарықты. Свет бойынша сіздер білесіздер, осы жылдан бастап толық уличный освещение дейміз ғой. Мына ГЧП арқылы қолға алайын деп отырмыз. Үлкен мекеме келіп отыр қазір. Олардың қаражаттары үлкен инвест проекттер ретінде олар кіріп отыр. Қазір зерделеу жұмыстарын анықтап, қай елді мекенге қандай свет жүргізу керек екен. Егер ол жерде сіз айтқандай жаңа екі жақтама проект бойынша біреу алдын ала істеп кеткен болса, бірақ қоспаған болған жағдайда бізде қазір көптеген елді мекендерде жарықтандыру шамдарын қою жоспарлар бар ғой. Соларға ауыстырамыз. Мүмкіндікті пайдаланып, өзі тұрып жатқан шағын аудан мәселелерін шешуге тырысқан әріптестерін кеңес төрағасы тәртіпке шақырды. Тіпті қоғамдық кеңес болған соң, отырыста көпшілікті толғандырған мәселелер талқылануы қажет деп те бірнеше рет ескерту жасады. Шымкенттегі атшабар төңірегіндегі пікірталас толастар емес, сондықтан болар бұл мәселе кеңесте қаралды. Жауаптылар дотацияда отырған Шымкент үшін еліміздегі ірі компанияның инвестиция құюы бұл шаһардың ары қарай дамуына жасалған керемет мүмкіндік деп сендірді. Шымкент қаласында жұмсалатын жалпы инвестицияның қоры бүгінгі күнде BI-дің өзі айтқандарымен жоспарларына 200 миллиард теңгені құрап отыр. Оның ішінде 12 миллиард теңге мектеп пен емханаға салуға, 15-20 миллиард әлеуметтік инфрақұрылымға, 9 миллиард жол инфрақұрылымына, 1,5 миллиард парк территория үшін 1 миллиарды аумағын абаттандыруға, 120 миллиард теңге тұрғын үй көшесіне, 2 миллиард теңгеден аса қаржыны жаңа ипподром құрылысына жұмсамақ. Қоғамда қызу талқыланып жатқан бұл мәселе бойынша қоғамдық тыңдау ақпанның 19-ына белгіленген. Сондай-ақ қоғамдық кеңесте Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының 2020 жылда атқарған жұмыстары туралы есебі қаралып, корпорация басшысына бірнеше сын ескертпе берілді. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.